Достар сәлем, менің есімім Нұржубаева Анель, және бұл сыр білім каналы. Бүгін бізде формат кішкене өзгеше, байқаған шығарсыз, бұл менің уже екінші видеом осындай форматта. Көрейік да, қалай екен, обычный стандартный былай формат, бүгін былай. В общем, бақылап көрейік. Енді бүгін бізде өте қызық тақырып, и жақын арада осындай бір сұрақ келді, және де осы сұрақты оқығанда мен таң қалдым, неге мен әлі күнге дейін осы сұраққа жауап бермедім. Себебі стористе да көп сұрақ келгенде осылай жауап берем көп қыздарға, там марафондарда, тренингтерде сұрақ қояды, но әлі күнге дейін мен ютубқа оны айтпағаным таң қалдырды. Так что давайте онымен шешейік осы мәселені, и осы видеода мен сендердің сұрағыңызға жауап беремін. Итак, келген сұрақ, бұл инстаграмға келген сұрақ, оқиын. Кейде оргазм алу или алмау норма ма, или постоянно алу керек па жыныстық қатынаста? Өте өзекті сұрақ. Мысал ретінде, әйел адам төсек қатынасқа күнде түседі, или күн ара түседі, бірақ әрқашанда ләззат ала алмайды да. Яғни мысал ретінде бір аптаны алайық, сол бір аптаның ішінде күнде төсек қатынасқа түссе, тек қана 2 рет алса, или аптасына 1 рет алса. Бұл норма ма? Өзекті сұрақ па? Әрине өзекті. Енді осы сұраққа жауап бергенге дейін ең бірінші нәрсе бұл сіздің жыныстық белсенділігіңіз, яғни сіздің темпераментіңіз. Қаншалықты сіз төсек қатынасты қалайсыз? Мысал ретінде біреулеріңіз күнде қалайды, бірнеше рет қалайды күнде. Біреулер күніне, аптасына 2 рет қалайды, яғни аптасына 2-3 рет күн ара. Біреулер аптасына 1 рет қалайды. Яғни әр әйелде және әр еркекте өзінің жаратылысы бойынша белсендігі бар. Сіз одан аспайсыз, сіз одан азайтпайсыз, сізде бұл бар. Да? Енді осындай сұрақ келгенде ең бірінші әйелге деген сұрақ, сіздің жыныстық белсендіңіз қандай? Яғни сіз төсекті қанша қалайсыз? Сізге денсаулық, не то, что я хочу и все деген нәрсе емес, сіз шынымен де өзіңіздің денсаулығыңыз, да, өзіңіз жаратылысыңыз бойынша қанша қалайсыз? Мына жерде прям шынымен бақылап көру керек. Егер де сіз білмейсіз, өзіңізді бақылап көріңіз, да? Цикл менструальный көріңіз, қаншалықты овуляция кезінде қатты қалайсыз ба? Кейбіреуде именно енді етекірі келгенде қатты қалайтын. То есть осыны қыздар, әйелдер сендерге, бізге вообще оны нақты білуіміз керек, біз оны қадағалауымыз керек. Жарай ма? Бұл ең біріншісі. Сол кезде сіз уже примерно білесіз, сізге қанша керек. Да? Енді мысал ретінде сіздің күйеуіңізге күнде керек, или сіздің күйеуіңізге күн ара керек. Соған қарай сіз қарайсыз, сіз постоянно аласыз ба, әлде сіз кейбір кезде сізге алу міндетті емес. Мысал ретінде айтайын. Күйеуіңіз күнде қалайды, күнде төсек қатынасқа түскісі келеді, бірақ та сіз тек қана аптасына 1 рет қалайсыз, или сіз тек қана 2 рет қалайсыз. Яғни күйеуіңіз 7 рет қалайды, сіз 2 рет қалайсыз. Сол кезде қыздар, мына жерде қараңыз, өте маңызды. Егер де сізге в целом аптасына 2 рет жеткілікті, сізге қалған жыныстық қатынасқа ләззат алу міндетті емес, маңызды емес. Ол да норма, то есть сіз үшін бұл норма болады. Яғни біз норма, понятие норма дегенді әр адамға өзгеше. Сіздің нормаңыз бөлек, менің нормам бөлек, басқа адамның нормасы бөлек. Осы нормаңызды сіз өзіңіз қалыптасасыз. Егер де сізге, в принципе, төсек қатынасқа түсу мүмкіндік, сіз түсесіз, да, күйеуіңізге себебі қалайды, бірақ сіз ләззат аласыз, бірақ сіз оргазмға жетпейсіз. Бұл сіз үшін, если не так важно, именно анда-санда, да, мысалы, себебі сіз денеңізге бұл маңызды емес, сіздің денеңіз, в принципе, и так нормально. Сол кезде это ваша норма. Бірақ та, мынандай әйелдер болады. Күнде қалайды, күнде оргазм алу керек. Күнде оргазм алу керек болса, әрине әйел адам өзін алдамайды. Егер әйел адам төсек қатынасқа түсіп, ләззат ала алмаса, бұлға норма емес. Бұл өзі сезеді, что-то не то деп сезеді, да, и это уже соның норма, сол әйелдің нормасы.
түсінікті ма қыздар? Мына жерде жігіттерге де өте пайдалы болсын. И қыздар, мына жерде мынандай нәрсе, егер де сіз төсектен ләззат алмасаңыз, и сізге в принципе это норма, сіз оны сөйлеуіңіз керек, күйеуіңізге түсіндіріңіз. Маған бүгін бітіре бер, маған не обязательно, мен бүгін бітірмей ақ қояйын, маған нормально дейсіз. Себебі түсіндіресіз, себебі менің жаратылысым, менің средний белсендігім маған аптасына 2-3 рет жеткілікті. Бірақ мен төсектен ләззат ала беремін, то есть мен ләззат аламын, бірақ оргазмға жетпеймін. И это ваша норма, қыздар. Сіз өзіңіздің жаратылысыңызды ешқалай алдай алмайсыз. Ал егер де, то есть сіздің белсеңізді сіз күйеуіңізге түсіндіруіңіз керексіз, Себебі еркектерге кейбіреу былай ойлайды, әйел адамды оргазм жеткізбесе, может, я какой-то не такой, мүмкін менен проблема бар. Соны іздейді сразу өзінен. Сіз түсіндіруіңіз керексіз, ол сенен емес, менің жаратылысым сондай. Это норма, қыздар. Біз адам баласы болған соң, әрине біз бір-бірімізді түсінеміз. И бұл нәрсе негізінен үлкен мәселе емес, егер де біз оны ашық талқыласақ. Так что әрине осы мәселені шешу үшін ең бірінші сіз өзіңіздің белсендігіңізді түсінуіңіз керексіз. Екінші, сіздің күйеуіңіздің белсендігіңізді түсіну керексіз. Күйеуіңіз қанша қалайды, сіз қанша қалайсыз. Егер де төсек қатынас болмаса, егер оргазм болмаса, сіз үшін бұл норма ма, күйеуіңізге бұл норма ма, оның барлығын біз тек қана сөйлесу арқылы білеміз, қыздар. Бізде андай жоқ, телепатия қалай, не, біз оны, еркек оны түсінбейді. Күйеуіңіз оны тек қана сіз былай ашық түсіндірсеңіз, түсінеді. Оны көбініз уже білген шығарсыңдар, потому что кері байланыс оқығанда шынымен де көп жұптардың қарым-қатынасы жақсарды. Айтады, Анель ханым, сіздің видеоларыңыз арқасында күйеуіміздің қарым-қатынасы жақсарды. Ашық сөйлесеміз, нені қалаймыз, нені қаламаймыз, оның барлығын ашық талқылаймыз. И все, бұл гармонияның жолы, гармонияға апаратын жол. Так что егер сіздің күйеуіңізбен бірге мәселеңіз болса, қыздар, жігіттер, әйелдеріңізбен мәселе болса, осы ашық сөйлесу арқылы бастаңыз. Егер де сізде сөйлесу тарапынан, шешу тарапынан мәселеңіз болса, менің жеке консультацияларыма жазылыңыз. Немесе менің Инстаграм, Телеграм парақшама тіркеліңіз. Бүкіл сілтемелерін мен осы видеоның астына қойып қоямын. Осы тақырып сізге ұнаса, сұрақтар немесе болса, жазыңыздар. Және де сіздің сұрақтарыңызға болашақ тағы да осындай видеоларды түсіремін. Рахмет, сау болыңыз.